қате тіпті. Сөз былай тұрсын, оған үйрендік қой, ішінде ә, ү дегенді айыра алмайтыннан. Мағынасы қате. Қазір көріңіздер, міне, мына біреу сөз, мынандайдан бастайық. Рукопашный бой, самооборона дейді. Қоян қолтық ұрыс, өзі өзі қорғау. Ананың орысшасын алып тастасаң бар ғой, не екенін түсінбейсің ана бар ғой. Қоян қолтық ұрыс, өзін өзі қорғау дейді. Прям қоянға кетіп батырған секілді деп ойлайсың ғой жаңа. Қоян сата ма екен мынаның ішінде деп. Келесі. Мынаны қараңыздаршы. Внимание, ведется видеонаблюдение. Ықылас видеобақылауды апарады. Внимание деген, ықылас деген. Ну как будто бір ықылас видео бақылауды апарады, күтіңдер қазір. Кім апарады? Ықылас видео апарады. Мынандай мағынасы ықылас видео бақылауды апарады. Ну жазып көрші кеден бақылау аймағы. Келесі. Мынаны қараңдаршы енді. На территории не сорить, не харкать деген. Алауыздық тудырмаппын аумақта дейді. Мына сөздің мағынасын түсінесіздер ме? Анау бар ғой, мен анау жазу емес, ананың бір жауабы секілді. На территории не сорить, не харкать. Алауыздық тудырмаспын аумақта. Мынаның өзін жауып қойса, бар, жазып қойсаң, ешкім түсінбейді мынаны. Келесісін көрейікші. Мынаны қараңыздаршы. Филе съемги. Ақ еркенің жон еті. Ақ еркенің жон еті дейді вообще. Да, әйелі ақ ерке болса, күйеулері от души жейтін ет секілді ғой мынау. Ақ еркенің жон еті дейді. Филе съемги. Ақ серке ғой. Қате жазып қойған, ақ ерке дейді. Біздің өзімізге, елімізге келіп жатырған осындай нелер. Келесісін көрейік. Мынаны қараңыздар. Меняю старые на новые. Кәріні жаңаға ауыстырамыз дейді. Кәріні жаңаға ауыстырамыз дейді. Ескіні жаңаға ауыстырамыз ғой. Сон кәріні деп қойғанда. Үйде кәрі мебель бар ма деймін? Кәрі телевизор. Жоқ, ана кәрілер қарап отыр. Пока сата алмаймын. Кәріні жаңаға ауыстырамыз. Қаланың көшесінде үлкен баннерде тұр. Келесі. Родные запчасти от КамАЗ дейді. КамАЗ туған қолсалқы бөлшектері. Уж КамАЗды тудырып жатыр уже бар ғой. Ана родные дегенді тура аударып тұр ғой. Родные дегенді сонда КамАЗ туған қосалқы бөлшектер осы Астана қаласында ілініп тұр. Ал не дейсіңдер ал? Ешкім тіпті мән беріп жатырған жоқ. Ол КамАЗ айдайтындардың өздері вообще орысша сөйлейтіндер ме әйтеуір. Келесі. Мынаны қараңыздаршы. Спать можно со вкусом дейді. Ұйықтасын дәммен мүмкін. Ұйықтасын дәммен мүмкін. Ана постельдің бәлкім дәмі бар шығар. Кім біледі оны бір. Спать можно со вкусом. Ұйықтасын дәммен мүмкін. Еще бірінші жазып қойған әйтеуір, оған да шүкір. Келесі. Мынаны қараңдаршы. При пожаре звоните, өртте шырылдайсыз дейді. Жоқ, оны білем шырылдайтынымызды. Жоқ, енді оны наглы бетімізге айтмай керек деймін де. 101 адам шырылдайсыз. Өртте шырылдайсыз дейді. Мынау кәдімгі жазып қойған. 101-ге звондап шырылдайсың. А біз алмаймыз десе жауап берді. Келесі. Мынаны қараңыздаршы, мынау балалардың кәмпиті. Покрути, лизни, обмакни. Айналдыр, жала, малып ал дейді ал. Жоқ, балдардың кәмпитінде. Мен тура неға, неғып тура аударады, мен соны түсінбеймін бар ғой. Бір кішкене мағынасы өзімізше аударуға болады ғой соны. Келесі. Мынаны қараңыздар. Администрация магазин обувенок за безопасность детей, играющих на детской площадке, ответственность не несет. Обувенок дүкенінің әкімшілігі үшін бала шағаның қауіпсіздігінің жауапкершілік балалар алаңшығында ойнаушылардың несет. Ана несет дегенді аудара алмаған ғой, не деп, несеттің қазақшасы қалай еді дегенде несет дей салған ғой, бітті. Мынандай аударманы көрдіңдер ме? Несет деген сөзді. А, еще мағынасын да түсінбейсің, еще несет деп қойған. Йон алған, бітті қазақша, несет. Сендер нені несет етесіңдер? Жоқ, біз несет етпейміз. А че сендер несет етпесеңдер, біз баланы сендерге қалай тастаймыз деген болашақта сөз шығатын секілді ғой. Келесі. Мынаны қараңыздар. Губка для тела, денеге арналған кішкене ерін. Денеге арналған кішкене ерін дейді. Вообще әзіл шығарып керек жоқ, қазақша аудармаларды оқи берсең өзінен өзі күлкілі бәрі. А тура аударған ғой, білмеймін, ана қазақша нелерден бар ма екен, Гуглдан аударған ба. Денеге арналған кішкене ерін, кішкентай ерін, денеңді жуып отырасың бүйтіп. Ай, аударады дегенге. Бір бізде бір қазақ тілі департамент басқармалар бар шығар деймін де, соларға барып тексертпей ма деймін де, өздерінше печать ете бермей. Келесісін, мынаны қараңыздар. Бүгін де кеше көргем. Трусы мужские деген қазақшасы қорқақтар еркек. Ана трусы дегенді аударып тұр ғой сонда. Ол ананы ойлап тұрған жоқ вообще. Трусы дегенді қорқақтар еркек. Бетімізге басып не болды соншама деймін да жаңа. Саламатсыз, сіздерде қорқақтар еркек бар ма? Жақсы екен, ананы айтуға ұяттау ғой, мынау қорқыныш. Ақ қорқақтар бар ма, көк қорқақтар? Мына жерде бір ақ полосасы бар қорқақтар. Келесі, мынаны қараңыздаршы. Цыпленок табака, темекі тауық. Тура аударып тұр ғой, темекі тауық деп айтсаңыздаршы вообще. Цыпленок табака, темекі тауық дейді енді. Осындай енді айта берсең көп енді, рахмет. Қаншама қарашы, мағынасы былай тұрсын, өзіміз күліп отырмыз. Өзіміздің тілімізде өзіміз көретіндей жағдайға жеттік. Сондықтан да, ардақты ағайындар, қай жерде қандай қате көрсе, бетіне барып айтайық. Әй, мынауың қате, бұл менің тілім. Сен оған күлме деп. Дұрыстап жаз деп бетіне айтсаң, олар дұрыстайтын болады. Қазақ тіліміз жасасын, еліміз жасасын. Қазақстан жасасын!